Алла тағала Құран кәрімде бірнеше құлшылыққа, әртүрлі әлеуметтік мәселелерге рұқсат берген, бермеген жерлері бар ғой. Соның талақ туралы мәселесі рұқсат берсе де ең жек көрінішті іс болып есептеледі деген. Талақ деген үлкен мәселе, ажырасу. Екі жастың ажырасып, егер ортада ұл болса да, қыз болса да далада қалуы мүмкін. Сондай бір мәселе. Енді бұл уақытта не істейді, оның жөні жоралғысы бар ма? Егер де біліп тұрып күйеуі, мен сенімен ажырасамын, кет үйден, мен сенімен тұрмаймын деген сөз қолдан біліп тұр ол. Яғни осы сөзден кейін ол әйел кетеді, талақсын деген сөз айтатын болса, жаңа ажырасамын, кет үйде тұрмайсың деген сөздер сонымен бірдей болады деп ғалымдар айтады. Енді мынадай мәселе. Ибн Абидин деген ханафи ғұламаларының ғалымы, егер дейді ашуланып айтатын болса, ашуланғанда ашудың анау үлкен бір дәрежесіне дейін қатты ашуланып өзін білмей қалатындай дәрежеде сол уақытта айтатын болса, ол жарамат, себебі ол жындың үкіміне жатады деген. Жындың үкіміне деп. Құран кәрімде де талақ марратан дейді, талақ негізінде екі рет, үшінші рет айтатын болса, ол ойыншық емес дейді. Пайғамбарымыз хадисінде былай дейді, әйелім және қолымдағы жұмсап отқан құлым ойыншық емес. Талақсын дедім ба, талақ болады. Азатсын дедім ба құлға, азат болады. Еш уақытта бұл сөзбен ойнамаңдар деген. Абу Ханифа рахимахуллах сол үшін былай дейді. Сен бір жерде мен сенімен ажырасамын деп кәдімгідей біліп тұрып, арнайы өзіңнің ақыл есің түзу, оны сезініп тұрсың, солай айттың ба, ойыншық емес саған әйел деп айтады. Бірақ бәрібір де осы сөзге абай болған дұрысырақ. Енді біреулер бүйте деген, мен талақ деген сөзді қолданған жоқпын, мен ажырасам деген едім, кетіп кейін қайтып алдым. Бұл бере салатын, қайтып ала салатын сөз емес негізі. Бірақ жынды болып, ауырып қалып, құлап қалатындай дәрежеде болса, ол өтпейді, жындың үкімі жүреді. Бірақ бәрі абай болған дұрысырақ. Маңдайына жазған болып, жаңа талақ деген сөз айтып қойып, ажырасып кететін болса, әйел кісі сол уақытта 4 айдың көлемінде үйінен шығуға рұқсат етілмейді. Ғалымдар айтады, ол базарға баруы, ер кісілер жүретін жерлерде жүруі, ер кісілермен араласуы дұрыс емес деп. Бұл иддет деп есептеледі, айтылады шариғатта. Яғни сол уақытта егер ол бұрынғы күйеуінен жаңағы аяғы ауыр болған болатын болса, сол иддет уақыты біткеннен кейін ғана ол басқа күйеуге тие алады екен. Сол уақыттың ішінде, иддеттің уақытысында күйеуге тиюге, базарға баруға, базар деген қазіргі маркеттер бар ғой, соның өзіне де ғалымдар ол дұрыс емес деген. Бүйтіп қылтың-сылтың болып жүруі деп. Иттеттің сондай бір мерзімі бар.